Бау, Али, мына шоколадтың бәрін қайдан алдыңдар сендер? Тамақтарың ауырады ғой, мынаншама көп шоколад. Уже қағаздарын бәрін ашып тастапсыңдар. Қанша шоколад жегенсіңдер сонда сендер? Тамақтарың ауырады, сосын доктор шақырам, укол салады сендерге. Болды, шоколад көп жеме. Дәу шоколадты алып алыпты еще Алижан. Барлығын ашып тастапсыңдар ғой сендер, балдар. Тамақтарың ауырады деймін. Бұндай зиянды нәрселерді көп жеуге болмайды ғой. Чипсы, шоколад, кола ішуге болмайды ғой, балдар. Бау, Али деймін. Алижан менің айтқанымды тыңдамай, бұзық болып жатыр. Доктор шақырамын ау деймін, иә. Қазір ауырсаңдар осыдан, доктор шақырамын сендерге. Алмаймыз. Ауырмаймыз емес, тамақтарың ауырады ғой, жөтелесіңдер ғой. Доктор келеді, сосын үлкен укол салады сендерге. Алижан менің айтқанымды тыңдамай, мына дәу шоколадты ашайын деп тұр дәл қазір. Бауыржан, саған да болмайды деп айтып жатырмын, неге тыңдамайсыңдар? Бау, Али қайда кетті? Бағана шоколадтарды барлығын тауыстып, мынаның барлығы уже, мынаны қараңыздаршы, достар, шоколадқа тойған ғой, уже тастап кетіпті. Қаншама қағаз жатыр мына жерде. Ей, не болды сендерге? Жөтеліп жатырмын. Жөтеліп, еще тағы да тамағында кәмпит бар ғой сенің. Саған не болды? Жөтеліп жатырмын. Айттым сендерге, балдар, бағана шоколад көп жемеңдер дедім, тамақтарың ауырады дедім. Укол саламыз ба енді, қайтеміз енді, достар? Не істесек болады? Алижан жанып тұр ғой, ыстық болып тұрсың ғой, Алижан. Тағы шоколад жеп жатыр. Бауыржан, қолыңды берші, көрейін, қанекей. Қолы ыстық Бауыржанның да. Бастарың ауырып жатқан жоқ па? Ауырсады. Ауырып жатыр ма? Енді шоколад жеңдер, тура тыңдамаңдар мамалардың айтқанын. Доктор шақырамын. Не істейміз енді, қалай емделеміз енді? Ыстық болып тұр ғой мына бала. Одежканы, аузыңды ашшы, аузын көрейік. Маған қарашы, кәні. Тамағың қызарып кеткен ғой сенің. Кәні, сен де аузыңды аш, көрейік. Сенің де тамағың қызарып кетіпті. Тамақтарыңды не істейміз енді? Мен доктор шақырмасам болмайды, балдар. Доктор шақыру керек дереу арада. Болды, мен доктор шақырамын, әйтпесе болмайды. Сендердің тамақтарың қатты көтеріліп кетіпті. Тамақ жемейміз. Жемейміз. Шоколадты жемейсіңдер ма енді? Иә. Шоколад зиян, иә, балдар, иә? Чипсы, кола да зиян, иә? Иә. Ма, достар, не істесем болады? Балдарға мынандай ыстық сүт бердім, мынандай витамин дәрі бердім, сонда да қоймай жатыр олардың жөтелдері. Докторға звондамасам болмайды ау деймін. Кәні, менің телефоным қайда? Докторға звондайын қой. Ой, менің телефоным звондап жатыр ғой. Алло, балдар ауырып қалды, тамақтары қызарып кетті, дәрі берсеңіз де қайтпай жатыр ма? Болды, ол балдарға укол салу керек. Тез тез укол салып, жазып алмасаңыздар болмайды. Барайын ба мен? Болды, қазір барлық уколымды аламын да, барып укол саламыз. Уколсыз кетпейді. Қазіргі балдардың барлығы бұзық болып кеткен, уколмен ғана кетеді. Укол саламыз қазір, сосын тез жазылатын болады. Дәу дәу уколдарымды алып барайын мен. Болды, қазір барамын мен. Балдар шоколад жеп бұзық болды дейді. Мен қазір дәу дәу уколдарымды алайын да, барайын. Ауырып жатқан. Не деген шоколад мынау? Қанша шоколад жегенсіңдер сендер? Мына шоколадтан кейін енді сендерге укол салмасам болмайды, балдар. Мына қаншама шоколад жеп тастағансыңдар. Кәні, кәні, тұр, тамағыңды көрейін сен. Маған қара, тамағыңды қара. Қатты аш аузыңды, қатты аш деймін аузыңды. Кәнекей, аузыңды аш. Тамағың ісіп кеткен ғой сен баланың. Кәне, бері кел, сен, көрейін. Тұр, кәне, кән, а де, а де. Сенің де тамағың ісіп кеткен ғой, қызарып жанып тұрсыңдар ғой, температураларың ыстық болып. Бастарың да ауырып жатыр ма? Иә. Бастарың да ауырып жатыр, иә, сендердің, иә? Мен басым ауырды. Дәрі іштіңдер ғой, иә? Иә. Сонда да Дәрі іштім. Сонда да қоймай жатыр. Ойла, жанып тұрсыңдар ғой. Мынау не деген ыстық, балдар? Чипсы, шоколад, кола ішуге болмайды, зиян ғой олардың барлығы. Қазір сендерге мен Укол салайын қазір. Укол салмасақ болмайды, балдар. Бұл барлығы кетпейді укол салмасақ. Иә. Мінекей, қазір мен уколымды алайын. Мама, да укол. Укол қазір саламыз, укол. Қазір мен уколымды алайын. Мінекей, үлкен укол саламыз, балдар. Кішкентай уколға кетпейді сендердің тамақтарың. Иә. Укол саламыз. Жақсы бала болыңдар, ақылды бала болыңдар, сөйтіп пайдалы нәрсе жеңдер, жарай ма? Иә. Қанекей, кел, бірінші сенен салайық уколды. Қанекей, тұр. Тұр, қане, тұр. Тұр. Кән. Қолыңды алдыға қой, қолыңды алдыға қой. Артыңнан саламыз, қанекей. Бұл уколдан енді қайтпаса енді дұрыстап тұр, дұрыстап тұр. Қазір әйтпесе қатты салам уколды. Қанекей, укол салдық әні. Ой, молодец. Мына бала укол салған кезде жыламайды екен ғой, иә? Ауырды ма? Ауырмады ма? Ой, молодец. Қанекей, кән, кел енді сен. Сен кел. Қанекей, саған укол салайық. Ой, молодец. Мына екі бала да мүлдем жыламайды екен ғой. Қанекей, енді жатыңдар. Жамылып жатамыз. Қанекей, енді шоколад жейсіңдер ма? Жоқ. Енді шоколад жесеңдер, мен злой доктор боламын, злой доктор. Злой доктор боламын да, сендерді больницаға, ауруханаға алып кететін боламын. Ауруханада тастап кетем, ауруханада мен сияқты злой докторлар өте көп болады. Түсінікті ма? Иә. Енді шоколад жейтін болсаңдар, бұдан да үлкен укол салатын боламын. Түсінікті ма? Иә. Қазір мен сендердің температураларын тексеретін боламын. Қанекей, Бірінші менікі. кел, мынандай маска тағамыз. Кел, көтер басыңды. Тамағың сол кезде тез жазылатын болады мынандай маскадан. Түсінікті ма? Мінекей, осы маскада тұр. Саған да маска қоямыз қазір. Так, менде маска көп, бұндай маскалер, балдар. Енді шоколад жейсіңдер ма? Жоқ. Енді, Мен жемеймін. енді шоколад жесеңдер, бұдан да үлкен маска қоямыз. Әкел, қане, басыңды. Кәнекей. Болды. Осы маскаде жатыңдар енді. Маскаде жатыңдар. Ұстамаймыз қолмен, әйтпесе мен злой доктор болып кетемін қазір. Осы маскаде жатыңдар. Қазір мен тағы да қайта айналып келіп тексеремін сендердің тамақтарыңды. Түсінікті ма? Қазір мен қайтадан келіп тамақтарыңды тексеретін боламын сендердің. Бұл әдемі доктор екен. Злой доктор әдемі екен. Иә. Әдемі саяқ салады ғой. Иә. Уколмен. Солон доктор емес екен ла. Иә. Дәл укол салады екен ла. Иә. Дәл укол салады ғой. Доктор екен. Доктор екен. Қанекей, балдар, жақсы болдыңдар ма? Иә. Сен неге алып тастайсың маскаңды? Тағы да бұзықтық жасап тыңдамай жатырсың ба сен? Әні қара, маскаңды алып тастаған едің, көзің де ауырып жатыр ма? Масканы алып тастауға болмайды ғой. Неге тыңдамайсың сен? Ана қара, Бауыржан молодец, маскамен жатыр. Сен неге масканы шешіп тастайсың? Қазір әйтпесе злой докторды шақырамын. Мен жақсы доктормын, бірақ сендерге злой доктор керек сияқты ғой, иә? Сендерге злой докторды шақырайын ба дәл қазір? А, тағып алыңдар, әйтпесе шақырамын қазір злой докторды. Доктор доктор шақырма. Шақырма болды. Шоколад көп жемейміз. Сен ше, Али, жейсің ба енді тағы да шоколад? Жемеймін. Шынымен жемейсіңдер ма? Иә. Енді тыңдайсыңдар ма мамалардың айтқанын? Иә.